Аш қарынға жеуге болмайтын тағамдар. Адам қарын ашқанда қолына ілінгенді жеуге бар. Алайда кейбір тағамдарды аш қарынға жесеңіз, асқазаныңызға едәуір зиян келуі мүмкін. Ең бірінші салқын сусындар. Олар асқазан мен ішекті тітіркендіріп, ферменттік реакцияларға зиян келеді. Нәтижесінде түрлі ауруларға жол ашады. Екінші банан. Бұл жемістің құрамында магний көп болғандықтан, ағзаның магний мен кальцийді реттеуіне кедергі келтіріп, жүрек қан тамырлары аурулары пайда болуы мүмкін. Үшінші йогурт. Ашқарынға түскен йогурт өзінің пайдалы қасиеттерін жоғалтады. Сондықтан оны тамақтан 2 сағаттан соң жеу ұсынылады. Төртінші чипсилер. Құрамындағы пектин мен түрлі қышқылдар асқазан сөлінің көп бөлінуіне жол ашатындықтан, оны жеген соң біраз уақыттан кейін адам асқазандағы ыңғайсыздықты сезінеді. Соңғы 5-ші тәттілер. Онсыз да зияны көп тәттілер ашқарынға желінсе, зияны арта түседі. Ағза қажетті мөлшерде инсулиннің бөлінуін тежейтіндіктен көз ауруларының пайда болуына себепші болады. Қышқылдық сәлтілік тепе-теңдікті сақтауға зиян келеді.